Барлығыңызға сәлем. Бүгін бізде лифт фильмі. Видео басталмас алдын лайктарыңызды смело басып, жазылмаған болсаңыз арнамызға жазылып қойың. Ендеше бастайым. Фильм Нью-Йорк қаласында басталады. Мұнда біз Millennium Building деп аталатын зәулім ғимаратты көреміз. Сол жерде екі ұятсыз қауіпсіздік қызметкері телескоп арқылы көрші ғимараттағы жезөкшелерді аңдып отырады. Осы кезде бастықтары шақырып, екеуі лифтке қарай беттейді. Қызметкердің бірі әжетханаға кетеді, ал әріптесі сыртта күтіп қалады. Дәл осы сәтте ол лифттің бір түрлі қимылдай бастағанын байқайды, және оның қолындағы фонарик есіктің арасында қалып, сынып қалады. Бірақ ол не болып жатқанын түсініп үлгермей жатып, әжетханадан шыққан досы келеді. Содан кейін екеуі бірге лифтке мінеді. Келесі күні таңертең біз екі механикпен Марк және Джеффпен танысамыз. Олар лифт компаниясында жұмыс істейді. Марк жұмысының тым жалықтыратынына шағымданады, бірақ ашулы Джефф оған бар нәрсені бағалау керектігін ескертеді. Белгілі болғандай, Джефф бұл жұмысты оған өзі тауып берген. Сондықтан ол Маркқа бұл жолы өзін дұрыс көрсетуін өтінеді. Осы уақытта Millennium Building ғимаратында жүкті әйелдер тобы әдеттегі жаттығу сеансынан кейін лифтке мінеді. Алайда лифт оларды қажетті қабатқа емес, керісінше төменге қарай үлкен жылдамдықпен түсіре бастайды. Қорыққан әйелдердің бірі ашу батырмасын басады, бірақ ол жұмыс істемейді. Олар тұрып қалғанын түсініп, үрейленіп, көмекке қоңырау шалмақ болады, бірақ байланыс мүлдем жоқ. Жағдайдың ушыққаны сонша екі әйел толғата бастады. Осы уақытта лифттің сыртында ғимарат қызметкерлері жағдайдан хабардар бола бастайды. Екі жұмысшы шақырылып, есікті ашуға тырысады, бірақ еш нәтиже шықпайды. Осы кезде қауіпсіздік қызметкерлерінің бірі ішінде жүкті әйелі бар екенін естіп, қатты уайымдайды. Ол үлкен балтаны алып, есікті бұзып ашуға әрекет жасайды. Бұл өте қауіпті көрінеді. Алайда соңында есік өзі ашылып кетеді. Ал күзетшілер іште екі әйелдің босанып қойғанын көріп, таңырқайды. Кейіннен оқиға Марк пен Джеффтің таңғы ас ішуге асханаға келген сәтіне ауысады. Олар тамақтана бастағаны сол еді. Джеффке Millennium Building ғимаратындағы лифттердің істен шыққаны туралы қоңырау келеді. Осыған байланысты олар таңғы асты тастап, бірден оқиға орнына асығады. Басқа жерде біз жас журналист Дженнифермен танысамыз. Оны бастығы кабинетіне шақырып, Millennium Building ғимаратындағы лифт мәселесіне байланысты болған оқиғаларды баяндайды. Содан кейін ол Дженниферге дереу сонда барып, бұл оқиға туралы материал дайындауды тапсырады. Бұл нағыз сенсация дейді ол. Көп ұзамай Дженнифер ғимаратқа келеді де, жедел жәрдемге жеткізілмек болған әйелдерді көреді. Ол сұхбат алмақшы болады, бірақ медицина қызметкерлері әйелдерді алып кетеді. Осы уақытта Марк пен Джефф те ғимаратқа жетіп, бір қызметкермен кездеседі. Ол оларды қозғалтқыш бөлмесіне апарып, таңертең болған оқиға туралы айтып береді. Сонымен қатар ол Джеффтің бұрынғы әріптесі Ковальский туралы да сөз қозғайды. Оның бір кездері ойға келмейтін әрекет жасағанын айтады. Лифттерді жөндеу өте жалықтыратын жұмыс деп қосады ол. Бірақ бұл сөздер Джеффтің ашуын келтіріп, қызметкерден кетуін сұрайды. Екеуі іске кірісіп, қозғалтқыш бөлмесіндегі барлық құрылғыларды тексеруге кіріседі. Алайда бірнеше сағаттық тексерістен кейін олар ешқандай ақау таба алмайды. Ғимараттың басқа бөлігінде зағип адам мен оның иті сұлулық салонынан шығып келеді. Ол лифтіге мінеді, бірақ батырмалардың дұрыс істемей тұрғанын бірден байқайды. Сондықтан ол басқа лифтіні пайдаланбақ болады, бірақ есікті ашқан кезде оның алдында түпсіз құздан басқа ештеңе жоқ екенін көреміз. Оның иті бірнеше рет үріп, иесін ескертпек болады, бірақ зағип адам мұны түсінбейді. Ақыры ол лифт шахтасына құлап, өзімен бірге еш кінәсі жоқ итінде ала кетеді. Кешкісін Марк сүйіктісінің үйіне барады. Кешке екеуі ұрысып қалғандықтан ол гүл алып кешірім сұрауға келеді. Алайда күтпеген жерден оны басқа еркекпен ұйықтап жатқан жерінен көреді. Бұл оның жүрегін жаралайды. Осы уақытта Millennium Building ғимаратында екі күзетші лифттердің тағы да оғаш қылықтар көрсетіп жатқанын естиді. Олар мәселені тексеруге барғанда өздігінен ашылып жабылып тұрған есікті көреді. Күзетшінің бірі ішке қарап, шахта ішінде арқаннан салбырап тұрған иттің өлі денесін байқайды. Ол жағдайды хабарламақшы болады, бірақ кенеттен есік жабылып, оның басы есіктің арасында қысылып қалады. Ол әріптесінен көмек сұрайды, бірақ лифт төмен қарай қозғалып кетеді. Нәтижесінде оның басы денесінен ажырап, әріптесін қатты шошытады. Бұдан кейін Марк ғимаратқа оралады, ал Дженнифер оны дәретханаға дейін аңдиды. Ол жаңалықтарға материал жинау үшін лифттер туралы сұрақтар қоя бастайды, бірақ Марк оны елемей, бәрі дұрыс екенін айтады. Алайда Дженнифер қоймай, сұрақтарын жалғастыра береді. Марк сарказммен лифттер адамдарды өлтіруді ұнатады, және әр 10 адамның біреуі қайтыс болуы мүмкін деп жауап береді. Дженнифер бұл жауапқа қанағаттанбай, оны тағы да аңдуын жалғастырады, бірақ күзетшілер оны тоқтатады. Кейінірек Джефф пен Марк ғимарат менеджері Миллиганмен және басқа да басшылармен кездеседі. Олар тексерістің нәтижелері туралы сұрайды. Джефф барлық механизмдерді мұқият тексергенін, бірақ ешқандай ақау таппағанын түсіндіреді. Осы кезде Марк лифтіні бірнеше күнге жауып тастауды ұсынады,
осылайша толыққанды зерттеу жүргізуге мүмкіндік болады. Бірақ Миллиган бұлай істеу мүмкін емес екенін, өйткені олар үлкен қаржылық шығынға ұшырайтынын айтады. Джефф те олармен келісіп, лифттің қауіпсіз екенін мәлімдейді. Келесі күні таңертең жұмысқа келген Марк газетті көріп, есінен танып қала жаздайды. Дженнифер оның суретін басылымға шығарып қана қоймай, әзіл үшін айтылған лифттер қауіпті деген сөзінде жазып қойға. Оның бастығы Митчелл оны кеңсесіне шақырып, осы мәлімдемесі үшін есеп алады. Марк кешірім сұрап, бұл тек қалжың болғанын айтады. Ол Дженнифердің мұны мақалаға қосатынын күтпеген еді. Алайда Митчелл жаңалықтардан кейін полиция Маркты күдікті ретінде қарастыра бастағанын айтады. Кейін Марк Джеффтің зертханалық халат киген бір ер адаммен дауласып жатқанын байқайды. Әріптесінен сұрастыра келе, бұл адамның лифттердің электрондық компоненттерін жасаған доктор Стейнберг екенін біледі. Сонымен қатар Марк Джеффтің бұрынғы әріптесі Ковальский туралы сұрап, оның өз көлігін өртеп, өзіне қол жұмсағанын естиді. Осы уақытта екі жігіт скейтборд теуіп жүріп, Millennium Building ғимаратының гаражына кіріп кетеді. Бір кезде олардың бірі көлікпен соқтығысып, жарақат алады. Ол біраз уақыт жерде отырып қалады. Бірақ кенеттен артындағы лифт есігі ашылып, оны ішке қарай сорып алады. Лифт оны 86-шы қабатқа дейін көтеріп, ғимараттан лақтырып жібереді. Біршама уақыт өткен соң, Марк жаңалықтардан осы оқиға туралы естиді. Полиция оны өз-өзіне қол жұмсау деп жариялаған екен. Ол шындықты білу үшін ғимаратқа асығады. Бірақ күзетшілер оны ішке кіргізбей қояды. Дәл осы сәтте ол журналистердің арасынан Дженниферді байқап, оған қарай беттейді. Дженнифер оған мақала жазғаны үшін кешірім сұрайды. Себебі ол жаңалық үшін басқа тақырып таба алмаған екен. Бұл жолы Марк оны кешіреді және болашақта қайтадан мақалаға қоспауын өтінеді. Кешке Дженнифер күтпеген жерден Марктың үйіне келеді. Ол оған скейтбордшының өлімі жазылған бейнебақылау кадрларын көрсетеді. Бұл видео өте оғаш көрінеді. Дженнифер қалыпты жағдайда лифттің 86-шы қабатқа көтерілуі 40 секундтан 1 минутқа дейін созылатынын айтады. Алайда бейнежазбада лифт бұл қабатқа 2 секундтан аз уақытта жеткен. Марк бұл ақпаратқа қатты таңданып, не болып жатқанын дереу түсінуге тырысады. Кейін олар Джеффке барып, оған видеоны көрсетпек болады. Бірақ ол басқа нәрсеге алаңдап, оларды тыңдаудан бас тартып, бір жаққа кетіп қалады. Кейінірек мейрамханада Марк Дженниферге лифттің қалай жұмыс істейтінін түсіндіреді. Ол сондай-ақ Стейнберг туралы айтып береді. Стейнберг олардың компаниясы үшін лифттің электронды компоненттерін жасаған инженер еді. Сосын олар Дженнифердің кеңсесіне барып, Стейнберг туралы зерттеу жүргізеді. Олар оның толық аты Гюнта Стейнберг екенін және бір кездері дельфин миын пайдаланып, компьютерлік чиптерді органикалық жолмен жасауға тырысқанын біледі. Алайда бұл жоба сұмдық нәтижемен аяқталған. Стейнберг жұмыстан қуылған, өйткені оның компьютерлері тоқтаусыз жұмыс істей берген. Кейін Стейнберг лифт компаниясына жұмысқа орналасады, өйткені бұл салада үлкен тәжірибесі болған. Осыны білгеннен кейін Дженнифер Стейнбергтің жұмбақ өлімдерге қатысы бар екеніне сенімді болады. Келесі таңертең Миллиган ғимарат ішінде жүріп, Джеффтің денесін лифт шахтасынан тауып алады. Марк пен Дженнифер келгенде, полиция мұны тағы да өз-өзіне қол жұмсау деп жариялағанын естіп, есеңгіреп қалады. Одан бөлек, ғимараттың басшылары Джеффті террорист деп атап, халыққа қауіптің сейілгенін хабарлайды. Марк өзінің досы мұндай нәрсеге барады дегенге сенбейді. Сондықтан ол Дженнифермен бірге шындықты анықтауға бел буады. Түстен кейін олар біраз уақыт бұрын қайтыс болған Ковальскийдің үйіне баруды шешеді. Келгесін олар оның жесір әйелімен кездеседі. Әйел күйеуінің көлік апатынан өлмегенін айтады. Оның сөзінше, Ковальский лифт шахтасында өлтірілген. Себебі ол білмеуі тиіс нәрсені біліп қойған. Әйелдің айтуынша, оның күйеуінің аруағы әлі күнге дейін лифтіні кезіп жүр. Сондықтан адамдар үнемі өліп жатыр. Бұл уақытта ғимаратта бір топ адам лифтке мінеді. Бірнеше секундтан кейін жағдай тағы да бақылаудан шығады. Лифт кенеттен үлкен жылдамдықпен қозғала бастайды. Біреу тез арада төтенше жағдай батырмасын басады. Бірақ әрине ол істемейді. Бұл жолаушылардың үрейін одан сайын күшейтеді, ал бір бала тіпті есінен адасады. Бұнымен біте қоймады. Лифт едені кенеттен екіге бөлініп, ішіндегі адамдар төменге құлап, шахтада мерт болады. Лифт болса жоғарыға жүйіткіп, ақыры ғимараттың төбесін жарып шығады. Осы оқиғадан кейін Америка президенті ресми мәлімдеме жасап, ғимараттағы өлімдерді лаңкестік әрекет деп бағалайды. СВАТ арнайы жасағы ғимаратқа орналастырылып, адамдардың кіруіне тыйым салынады. Осы уақытта Митчелл Стейнбергпен кездесіп, оны барлық жағдайға кінәлайды. Бірақ Стейнберг мұны тек өз жоспарларының уақытша кідірісі деп санайды. Ол адамзаттың болашағын өзгертетін ұлы жобасын аяқтама. Алайда Митчелл оған сенбейді және мәселені тез арада шешуді талап етеді. Алайда Стейнберг бәрі бақылаудан шығып кеткенін және енді оны тоқтату мүмкін емес екенін айтады. Кешке Дженнифер ғимаратқа жүк көлігімен келеді, ал Марк артқы орындықта жасырын отырады. Ол өзін лифт компаниясының қызметкерімін деп таныстырады. Бірақ күзетшілер
жүк көлігінің есігін ашуды талап еткенде, Дженнифер амалсыз келісіп, есікке қарай бет алады. Дәл осы сәтте оған әріптесі қоңырау шалады. Ол бұған дейін Дженнифердің өтініші бойынша Стейнберг туралы зерттеу жүргізген болады. Телефондағы адам Стейнберг жұмыстан қуылғаннан кейінде биочиптермен тоқтаусыз жұмысын жалғастырғанын айтады. Бірақ бұл жолы ол дельфин миын емес, мүлде басқа нәрсені қолданған. Ол Дженниферге абай болуды ескертіп, телефонды қояды. Осы уақытта Марк жүк көлігінен байқатпай шығып, ғимаратқа кіріп кетеді. Келесі көріністе полиция Дженнифердің лифт компаниясына қатысы жоқ екенін анықтап, оны бөлек бөлмеге қамап тастайды. Ал Марк лифт шахтасынан алып, биочипті тауып алады. Ол үлкен миға ұқсайды, және әлі тірі, тіпті барлық лифттерді басқарып отыр. Марк оны бұрауышпен жоюға тырысады, бірақ осы кезде отқа оранған лифт үстіне қарай жүйткейді. Марк соңғы сәтте қашып үлгереді, ал лифт дәл сол кезде шахтадан шығып келе жатқан сват сарбазын жаншып өтеді. Кенет Марк сарбаздың зымыран атқышын байқап, оны алып, биочипті жоюға тырысады. Бірақ бұл сәтте Стейнберг пайда болып, оған тапаншасын кезейді. Ол өзінің туындысын жоймауды талап етеді. Екеуі төбелесіп кетеді. Тіпті Стейнберг Маркты шахтаға құлатайын деп қалады. Бірақ дәл сол сәтте Дженнифер келіп, оған тапанша кезеп, Маркты құтқарады. Сол кезде сват жасағы жетіп келіп, барлығына қаруларын тастауды бұйырады. Стейнберг бұл мүмкіндікті пайдаланып, Дженниферді тағы да кепілге алады. Алайда ол сытылып кетеді. Бірнеше секундтан кейін лифт шахтасындағы алып ми өз жасаушысын жұтып алады. Бірақ Дженнифер Маркқа зымыран атқышты лақтырып үлгереді. Ол оны ұстап, биочипке оқ атады. Ақыр жарылыс орын алып, жыртқыш ми жойылады. Жарылыстың толқыны Маркты шахтадан лақтырып жібереді. Ал бірнеше секундтан кейін Стейнбергтің бөлшектенген денесі жерге шашылады. Бірнеше күннен кейін Марк ауруханадан шығып келе жатады. Дженнифер оны көлігімен алып кетуге келеді. Олар бірге кетіп бара жатқанда, лифт ішінде қалып қояды. Дженнифер үрейленіп, тағы да бір сұмдық басталды деп ойлайды. Бірақ кенеттен Марк күліп жіберіп, бұл жай ғана әзіл екенін айтады. Осылайша фильм олардың сүйісуімен аяқталады.